Вопрос о профессии или занятиях. Сіз қайда жұмыс істейсіз? Сіз қайда жұмыс істейсіз? Мен емханада, мектепте, сауда орталығында, университетте, сұлулық салонында, дүкенде, театрда, супермаркетте жұмыс істеймін. Сіз кім болып жұмыс істейсіз? Сіз кім болып жұмыс істейсіз? Мен терапевт дәрігермін, мұғаліммін, сатушымын, оқытушымын.